Махамбет ауданы Еңбекшіл ауылында жаңа медициналық пункт ашылды. Онда тұрғындар үшін барлық жағдай жасалған. Сонымен қатар 5 ауылға жедел жәрдем көлігі және жас мамандарға баспана берілді. Жалпы ауданда биыл медицина саласында оң динамика байқалады. Медициналық пункттің құрылысы өткен жылдың қараша айында басталған. Кабинеттер толықтай жабдықталып, ауылдағы 300-ге жуық барлығына қажетті медициналық көмек көрсетуге әзір. Екпе мен емдеу, мейірбике және ординатор бөлмелері, акушер кабинеті, сынама алу және зерттеу кабинеттері қарастырылған. Еліміздің басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың мынау 100 аурухана, 100 мектеп деген үлкен бағдарламасы бар. Сол бағдарламаға сәйкес осы қай жерде медициналық қызмет көрсету орындары жетіспей жатыр. Соның бәріне кезең-кезеңіменен мынау халықтың игілігіне, халыққа қызмет көрсету үшін осындай ғимараттар салынуда. Биыл біздің ауданда да осындай 4 ғимарат құрылысы жүрген болатын. Міне алғашқысы осы Еңбекші ауылынан ашылып отыр. Сіздердің аттарыңыздан облыс әкімдігіне, облыс әкімі Серік Жамбылына үлкен алғыстарымызды біз жеткізіп жатырмыз. Ал ғимарат құтты болсын, игілікке болсын, құтты болсын сіздерге. Рахмет. Жаңа медициналық пункттің ашылғанына ауыл тұрғындары дән риза, себебі ауыл тұрғындарына медициналық көмек алу үшін ендігі уақытта аудан орталығына барудың қажеті жоқ. Тай ауырған болса аудан орталығына, облыс орталығына кететін еді. Екпе жөнінде оқушы балдарды ауданға орталыққа кетіп салдыратын еді. Мінекей енді сол қиындықтың бәрінің шешімі табылып жатыр. Қоғамда қызмет етіп жатқан азаматтарға, осы біздің ауылымызға осындай кең ғимаратты салып беріп жатқан құрылыс компаниясына рахметімізді айта отырып, жаңағы еңбектері жемісті болсын деймін. Медицина қызметкерлері үшін тағы бір жағымды жаңалық жедел жәрдем көлігінің келуі. Облыс әкімдігінің қолдауымен алынған жаңа көліктер ауданға қарасты Ортақшыл, Алға, Бейбарыс, Сарайша және Сартоғай елді мекендеріне пайдалануға берілді. Автокөліктер жол талғамайды, іші алғашқы көмек көрсетуге арналған заманауи медициналық құрал-жабдықтармен жабдықталған. Дәрігер тапшылығын реттеу мақсатында да жүйелі жұмыстар жасалып, медицина қызметкерлеріне баспанамен қамту мәселесі өз шешімін тауып келеді. Қазіргі таңда 7 дәрігер келді, тағы 2 дәрігеріміз қажеттілік туындап отыр. Бұйырса, келесі жылдары ол дәрігерлерді жабамыз деген үміттеміз. Енді келген дәрігерлер жас мамандарға жаңа үймен қамтамасыз етіліп отыр. Тағы да келген дәрігерлерімізге тағы да берілетін тағы 2 үйіміз бар. Бұйырса, сол үйді осы жыл аяғына дейін тағы да үй аламыз ба деген үміттеміз. Оған енді келіп отқан жас мамандарға беріліп отқан үйге аудан әкімшілігіне үлкен рахмет айтамын. Соның ішінде Қайрат Есқабылына барша медицина қызметкерлерінің атынан өзімнің шексіз алғысымды білдіремін. Осылай қолдау білдіріп отқанына. Жыл соңына дейін Аққайың, Көздіғара ауылдарында медициналық пункт, ал Талдыкөл ауылында фельдшерлік амбулаториялық пункт ашылады. Сонымен қатар келер жылы барлық ауылда жедел жәрдем көлігімен қамтып, жас мамандарды қызметке тарту бойынша жұмыстар жалғасады. Қазбек Айтқалиев, Алмат Мұрат, Махамбет ауданынан.